әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Танагөз Толқынқызы, ақын Төлеген Айбергенов атындағы сыйлықтың иегері, халықаралық шабыт байқауының жүлдегері. Менің әкемнің есімі Толқын, Алматы облысы Сарбастау өңірінің тумасы. Бірақ кейіннен осы 89-90 жылдары Қарағандының Жаңарқа ауданына көшіп кеткен. Әкем математик, мектепте мұғалім болды ұзақ жылдар. Зауыш болып қызмет атқарды. Шешем де менің математик. Екеуі Алматыда университетті оқу жүрген кезде танысқан. Бірақ әкемді көбіне жұрт математик емес, әдебиет саласының маманы ма деп ойлайтын. Өйткені біздің үйіміз үлкен кітапхана болды. Біздің үйде теледидар болмады. Барлық үйде болған теледидар біздің үйде болмады. Сондықтан біздің үйдің балалары жаңағы жұрттар Буратинаны мультик арқылы білсе, шатырда тұратын Карлсон мен Балақай туралы ертегілерді Хан мен Ханзада деген сияқты, Қайыршы мен Ханзада деген мультиктер арқылы білсе кейіпкерлерді, біз оларды кітап арқылы танып өстік. Бізде теледидар болған жоқ, теледидар жоқ деп айтуға намыстанатынбыз, бірақ барлық баланың біліп отырғанын мен кітаптар арқылы білетінмін. Жаңағы менің атым Қожаны жұрт фильм арқылы айтатын, біз кітап арқылы айтатынбыз. Сосын біз үнемі көшіп жүретінбіз. Бір ауылдың өзінде екіншіден үшінші үйге деген сияқты көшпенділік қасиет қаннан қалған шығар солай. Көшкен сайын кітаптар да көшеді ғой. Сол кезде жұрт ойлайды екен, мына библиотека кітапхана ма көшіп жатқан деп. Өте үлкен кітап қор болды әкем. Әкем әлемді көп аралады, Қырымда, Қазанда деген сияқты сол совет кеңестік одақ кезінде. Сол барған жерінде үйге жаңа посылка дейміз ғой, келетін. Посылканы ашсақ ішінде көп кітаптар шығатын, кітаптар балаларға арналған. Әкеміздің мысы басым болды, ол ешқашан бір жаққа жол жүретін кезде біз білмейтінбіз, ол қай уақытта жол жүреді, қанша күнге кетіп бара жатыр, қандай мақсатпен кетіп бара жатыр, қашан келеді деген сияқты ақпаратты ешқашан білмей өттік. Әлі күнге солай. Менің назаттарым қайда деген кезде бір біз 10 минутта жүгіріп жүріп назаттарын жинап беремін, сосын ол сапарға кетеді. Сосын анам айтып отыратын, бір жолдастарына әңгімелесіп айтып жатқан кезде мен оның қай жаққа барғанын сол кезде бір шамалап естіп білемін деп. Енді сондай бұрынғы қазақтардан қалған ер азаматтарға тән қасиет, қазір енді ондай сирек қой. Менің әкем бала кезде жаңағы таңғы сағат 6-да тұрғызып, ауылдық жерде өстік қой біз, стадионмен жүгіртетін. Жаңағы қалай тыныс алу керек, жаңағы екі рет ішке ауаны аласың, екі адымнан кейін іште ұстайсың, сосын екі адым бойы оны бірте-бірте сыртқа шығарасың деп жүгірудің мәдениетін, тәртібін спортқа бала кезден баулып өсірді. Сол қасиет бізде әлі күнге дейін қалды. Одан кейінгі қасиет оқитын не сол әкеміз үйреткен бойынша қалды. Әкем сол кеңестер одағының кезінде бір новатор мұғалімдердің бірі болған деп есептеймін. Себебі әлі есімде бір Шаталов дейтін кітап болды, Шаталовтың методикасы деген. Сол кітап бойынша балаларды сол методика бойынша оқытқысы келген. Ол қандай методика? Шаталов деген мұғалім, новатор мұғалім Совет одағы кезінде. Ол екіге оқыған, қабілеті жоқ, қиын балалар деп мектептен шығып қалған балалардан бір класс сынып жинайды да, сол балалармен жұмыс жасап, кейін мектеп бітіргенде бәрін беске оқитын балалар қып шығарған ғой. Бірде бір бала төртке оқымаған, кәдімгі ең жоғары балл жинап бітірген. Сол методиканы ол біздің мектепке енгізгісі келді, ауылдық мектепке. Ол жаңағы балалармен бірге футбол ойнау, әр баламен жеке жұмыс жасау, тек математика пәнде математиканы ғана бермеу деген сияқты көзқарасында ерекше жаңа сабақ беру тәсілде жаңа ерекше мұғалімдердің бірі болды. Маған да сабақ берді математикадан. Сонда сендер ойландыңдар ма, неге қазақтан әлі космонавт ұшқан жоқ деп. Ол кезде біз бір 5-ші сынып оқитын шығармыз, кеңес одағының бір дүрілдеп тұрған заманында. Сондай сұрақтар қоятын. Сол кезде ол өзінің шама шарқы жеткенше ұрпаққа ұлттық тәрбие беру, ұлттық намысын ояту деген сол кезде бастаған екен деп ойлаймын. Біреудің ала жібін аттамауға үйретті.
және өзінің ісімен үйретті деп ойлаймын. Өйткені ата-ана балалар дейтін ол ата-ананың айтқанын емес істегенін істейді ғой. Ешқашан біреуден бір қылдай нәрсе алып көрмеген, біреуге қиянат өтпеген адамдар деп есептеймін. Бір нәрсені қаймықпай айту, шындық күйіп бара жатқан кезде, дүние өртеніп кетсе де соны айту деген нәрсені біз әкемізден келген қасиет деп ойлаймын. Қазіргі ғасырда әке мен баланың ортасында әңгімелесетін, баланы тәрбиелейтін ешкім қазір уақыт жоқ, таңертең жұмысқа кетеді, түнде бір сағат көрсе көрді, оның өзінде баламен әңгімелеспейді, тамағын ішеді де ұйықтайды. Ал мен сондай заманда тудым, біз әкенің көп тәрбиесін көрдік, әке тараптан көп ақылын тыңдадық, ақылынан бөлек іс әрекетінен көрдік деген сияқты. Қазір де бүкіл ауылға сыйлы, менің әкеме сеніп жұрт тойын жасап атады, толқынан қарыз ала саламыз деген сияқты. Әлі келіспейді ол кісімен. Өйткені ешқашан бетін қайтарып құр қол жібермейтін біледі. Ол кісі біреуді жемейді, ол кісі өмірі желініп жүретін адамда, мысалға топ-топымен малдар жоғалып кетеді, соның ақысын құн төлеттірген емес, малдың өсімін сұрап адамдарды қысқан емес, бергеніне қанағат тұтады, қанағатшыл, тура айтатын жерде өте турашыл. Өте турашыл болды. Айтатын жерде айтып тастайтын қасиеттер көп. Сосын үнемі отбасыда шешімді өзі қабылдайтын. Мысалға анамның да жол жүретін, ол билет алып келеді, анам ең соңғы моментте сен осы жаққа жол жүрген емессің, билетін осында кетесің деген сияқты. Жаңада хабарласып сөйлесіп жатсам, әкең билет алып қойыпты, жаңа туғандардың тойына барады екенмін деп айтып жатыр, күліп жатырмын. Сосын біз әкенің қамқорлығын өмір бақи көргенбіз, оның жаңа моральдық тұрғыдан да, материалдық тұрғыдан да. Міне өзіміз жеке отбасы болып, төрт баланың анасы болсақ та, әлі күнге сол қамқорлықты көріп келе жатырмыз. Жаңағы ауылдың еті, қымызы біздің үйден ешқашан арылған емес. Ал анам өте жұмсақ адам, мейірімді, үйдің ұйытқысы. Түгел жаңағы үйде бие байлаймыз, оның бәрін күтімі сол кісінің мойнында. Күбістау, қымыз баптау. Оның сыртында мұғалім болды ұзақ жылдар. Одан бөлекте жаңағы үйде малы жан бар деген сияқты бәріне қатар үлгереді. Енем мен келін арасындағы сыйластықты мен шешемнен көрмен. Бір тал келіні бар, шаң жуытпайтын. Өте жақсы, жылы қарым қатынас деп ойлаймын. Онда енді Құдай сол ниетіне берген шығар деп өзім түсінемін. Сосын анамыз ешқашан өтірік айтпайды, өтірік айта алмайды және ішіндегісін жасыра алмайтын бір адам, ішіндегісін ақтарып отыратын. Сол студент кездерінде қосылған, содан бері әлі бірге келе жатыр. Сосын анамның отбасынан көрген үлкен қасиеті, нағашы жақтарым жаңағы отбасылық институттар қатаң сақталған қазақи. Жаңағы біреуде бір шағын ғана той болса, үрім бұтағымен жиналатын, жаңағы тойдан қалмайтын, бір-бірінің қуанышында бірге болатын, сосын үлкенді кіші сыйлайтын, қасқабақтан ұғатын деген үлкен институтты мен осы нағашы жақтан көп көрдім. Сол тәрбиеде менің анам да шықты. Әжем 80-ге, нағашы әжем 80-ге келіп қайтыс болды. Өте сырттан қызып қарайтын және қазақтың осы бір қасиеті жойылып бара жатыр ғой деп уайымдайтын отбасы. Мен анамды өмір бір мейірімнің ошағы деп қабылдаймын. Ол кісі өте жұмсақ, оған барлық проблеманы айтуға болады. Біз әкеден именіп, қасқабағынан қорқып өстік. Мысалы қазір көп әкемен салғыласатын, сөз қайтаратын ұрпақ келді ғой. Мен әкеммен салғыласып ұрыспақ түгілі, біз көзіне тура қарай алмайтынбыз әкеміздің, көзіне тіке қарай алмаймыз. Ол кісі ашуланған кезде біз бәріміз жоқ болып кетеміз ана жақта, көрінбей. Ал анамыз керісінше сондай екі баланс тең ұстаған отбасы деп ойлаймын. Сол мен ата-анама тек қана алғыс айтамын. Өзім осы отбасыда тәрбиеленгеніме мен шексіз бақыттымын. Біз енді осы көрген үрдістерімізді болашақта жалғастыра аламыз ба? Біздің әке-шешеміз берген нәрсені біз өз балаларымыз ба бере аламыз ба? Дәл сол сияқты қонақжай бола аламыз ба деген уайым бар көкіректе. Өйткені қалада жүрміз,
біздің үйге өз ауылдасы ғой, келетін үйге ешқашан есеп берілмейді, есігін қағып алдына алғанда болып келмейді. Сау етіп кіріп келеді, сен соны жайылып жастық, бәрін алдына тосасың. Өзің балаларына да, ұрпағына да ешқашан жаңағы барын берген ата-ана деп есептеймін. Оларға алғыстан басқа айтарым жоқ. Енді біз күлеміз, көбіне әкеше маған хабарласып, өте жиі хабарласып тұрады. Олардың күткен биігінен көріне алдым ба, енді оны бір Алла біледі. Бірақ мен ол кісілерге осы берген тәрбиесі үшін, осы берген білігі үшін көп рахмет айтам, әсіресе әкем. Ешқашан жеңілмеуді үйретті. Қанша бір күйреп кететін, менің орында болса жер болып кететін небір оқиғалар өтті. Сол кездегі жаңағы әкем берген ішкі білік, қайрат, жаңағы тәрбие мен сол сынып кетпеуге әсер еткен. Әрине бірінші Алла дейміз, екінші осы отбасыдан көрген тәрбием. Ата-анама мен алғыстан басқа айтарым жоқ. Менің анам өте әдемі кісі болды, өте әдемі, сұлу. Жаңағы келін болып түскен кезде де көп адам таңырқаған, өйткені Сарбастаудан анау Қарағандының жаңарқасынан келін түсіру өте алыс жақтан, ол заманда сирек болған. Жаңағы әдемі киінетін, бір болмысымен өте әдемі сұлу әйел болды. Сосын кейін менің есімде анам тек бір мейірімнің ошағы сияқты. Үйге келгенде мен бірінші анам болса екен деп тұратын. Анам жоқ болса бір көңілім құлазып сала беретін бір әлгі. Көп балалардың есінен шығып кетеді, бірақ мектепте мен алғаш қалай жазуды үйреткені, партаға қалай дұрыс отыруды үйреткені, бәрі бір деталіне есімде қалған екен, соған анамен болған. Сосын анамның бесік жырлары есімде қалды, әлі күнге дейін құлағымда. Өзім де кейін жаңағы бесік жырдың түр-түрін жаттады, бірақ жаңағы анам айтқан бесік жыр әлі күнге сол құлағымда тұрады. Баланы әнмен ұйықтату, қазір енді сиреді ғой, баланы әнмен айтып ұйықтату деген. Үш нәрсенің ішінде жасырмайтын бір жақсы ақ көңіл қасиеті болды. Болады ғой, әйел затында тән бір қулықтар, бір нәрсені жасырып, ондай жоқ бізде анамызда. Біз әкемізге көп айта алмаған нәрсемізді тек анамызға ғана айтып үйрендік. Содан кейін енді есімізде не қалды? Бұрын үнді фильмдерін жақсы көретін едік қой. Соған бару үшін жаңа анамыздан сұранамыз, айтатын бүкіл шаруаны бітір, бітірсен жіберемін деп. Сол үшін барып жаңағы үйдің тазалығын жасаймыз, қандай жұмыс бар бәрін бітіремін, солай кететінбіз. 13 жасында бізді қазақтың әдебиетін тереңдетіп оқытатын мектеп интернатына ауыстық. Біз 13 жасында үйден кеттім, содан кейін оқуға түстік, одан кейін тұрмысқа шықтық. Бірақ соған дейін, сол 13 жасқа дейін анам маған барлық тамақ істеудің түрлерін үйретіп үлгерді. Нан илеу, нан жаю, барлық жаңағы сұйық тамақтарды пісіру, қою тамақтарды пісіру. Сол 10 жасқа дейін үйренгенім, әлі күнге мен сол тамақтарды істеймін мысалға. Енді ең бір қызық оқиға деп айтқым келген, мен әлестік бала кезде бір қатты сырқаттанып ауырдым, сандырақтаған сияқты, қызуым көтеріліп, бір есім кресілі шығасылы болып кетіп жатқан кезде айтқаным есімде, мен далаға шығарыңдаршы, мен далаға көтеріп шығарыңдаршы деп. Ол кез жаңа қыс бітіп, бір көктемнің келіп жатқан кезі болатын. Сосын әкем мені көтеріп алып есік алдына шығарды. Сосын анам жүгіріп жүр, баланың айтқанын істес десең істей бересің ба, ол өз салқын тиіп сұлу көтеріп жатқан адам шығарма далаға кіргіз деп. Бірақ сол ана менің бала тілегімді, сол айтып жатқан бәрін бір орындап, далаға әлі сол кездегі бір шатырдан таңып жатқан анандай мұздар тұратын еді ғой, соны тамып жатқан тамшылар есімде алып қалды. Кешіресіз. Бәр нәрсені сезіп тұратын қасиеті де адамның, ойындағысын оқитын ол, не ойлап тұрғандығын айтатын. Сен осыны ойлап тұрсың деп айтады, психолог болып керемет. Енді мұғалім адам ғой, баланың не ойлап тұр, жаңа ашуланып тұрғанда не ойлап тұрғанын, қуанып тұрғанын бәрін біліп тұратын. Сосын соны теңшеп отыратын. Қуанған кезде қатты асып кетпеуді,
қайғырған кезде сынып кетпеуді, орта бүлік тұстауды, соның бәрін өсірді. Мен ойлаймын, біз сол ата-анамыздан үйренген қазақы тәрбиені енді бізге аманатты, сол енді біз жалғастыруымыз керек.